Barışalarыңызға ассаламу алейкум. Бүгінгі бейне жазбамызда пайғамбарымыз Мұхаммедтің, ол кісіге Алланың сәлемі мен салауаты болсын, сыртқы келбеті мен сипатын айтатын боламыз. Бейне жазбамызда бастамас бұрын арнамызға жазылыңыз. Осындай пайдалы дүниелерді көпшіліктің көруі үшін бізге қолдау білдіріңіз. Алла разы болғай. Пайғамбарымыздың сыртқы келбеті. Бізге жеткен хадистерде пайғамбарымыздың сыртқы келбеті былайша суреттеледі. Ол ірі денелі, бітімі сымбатты келген айбатты кісі болатын. Жүзінен нұры шашырап тұратын. Бет әлбеті аса дөңгелекте, толықта емес еді. Адамдардың арасындағы ең жылы жүздісі, қуанған кезде жүзінен сәуле төгілгендей әсер беретін. Қуанышты күйде екендігі осыдан аңғарылатын. Бойы аса ұзын емес, орта бойдан сәл жоғары болатын. Бойшаң адаммен қатарласа қалса, пайғамбарымыз одан еңселі болып көрінетін. Кең иықты, буындары мен омыртқалары ірі еді. Шапанын шешкенде денесі қалыпқа құйылған күмістей болып көрінетін. Екі жауырынының арасында ай шеңберіне немесе көгершіннің жұмыртқасына ұқсайтын, түсі денесі түстес, жұдырыққа ұқсас пайғамбарлық мөрі бар болатын. Қарны шығыңқы емес, көкірегімен бір деңгейде тұратын. Кіндігінде 3 қатпар бар еді. Көкірегінің үстіңгі жағынан кіндігіне дейін жіңішке сызып тәрізді түктері болды. Сондай-ақ иығының үстінде, қарнында және көкірегінің ең үстіңгі жақтарында түгі бар еді. Саусақтары салалы, алақаны кең, аяқ-қолдары түзу еді. Табаны жалпақ, бірақ май табан болмаған. Балтыры жіңішкелеу келген, басы сәл үлкендеу, өз сұлбасына жарасымды еді. Толқынданып тұратын шашы кейде құлағының жартысына дейін, кейде иығына дейін жететін. Шашын кейде ортасынан бөлгенде, кекілі екі көзінің ортасына түсіп тұратын. Кең маңдайлы еді. Қою қара шашын тараған кезде маңдайы жарқырап көрінетін. Қасы жіңішкелеу, екі қасының ортасындағы тамыры көңілі алабұртқан кезде білеуленіп кететін. Көзі үлкен, мойылдай қап-қара еді. Кірпігі ұзын, садақтай қайырылған еді. Көзін жұмған кезде бір-бірімен айқасып тұратын. Алдындағысын көргені тәрізді, артындағы нәрсені де солай аңғаратыны бар еді. Көбіне басқа адамдардың көрмегендерін көріп, естімегендерін еститін. Пайғамбарымыз мұрынды, бет сүйегі ат жақты келген тартымды болатын. Аузы сәл үлкендеу, әсем орналасқан еді. Алдыңғы тістері сирек әрі әппақ болатын. Сөйлеген кезде аузынан нұр төгілгендей әсерге бөлейтін. Аузынан хош иіс шығып тұратын. Бірде әлдебір құдыққа берекелі түкірінен тигізген кезде хош иіс тараған еді. Денесін жара басқан Утба ибн Фархатқа қасиетті сілекейін жағады. Осыдан бастап ешқандай иіс су қолданбаса да, Утбаның үстінен өмір бойы хош иіс аңқып тұратын болған. Анас ибн Мәліктің үйіндегі құдықта осындай себептен Мәдиненің суы бал татыған құдығына айналды. Пайғамбарымыздың сақалы қаба, иегінің үсті ғана ашықтау болған. Иек тұсындағы 3-4 тал сақалы ғана ағарған болатын. Шашынан да 4-5 талының күмістей қырау шалғаны болмаса, өмірде ешқашан шашын боямаған. Өйткені шаштары тұтас ағармаған еді. Пайғамбарымыздың терісі тым жұмсақ, терлеген кезде денесінен хош иіс шығып тұратын. Өзі тершең болатын. Умму Сулайма кейде оның терін бір ыдысқа жинап, иіс суларға қосып араластырып, хош иістің жаңа бір түрін жасайтын. Қолынан да әрдайым хош иіс аңқып тұратын. Пайғамбарымызбен амандасқан адамның қолынан кешке дейін осы иіс шығып тұратын. Пайғамбарымыз шапшаң жүретіндіктен, қатар жүргенде жай адам ілесе алмайтын, қадамдарын нық басып жүретін. Оның жүрісінен пайғамбарымыздың әрдайым белгілі бір мақсатпен, жоспарменен жүргенін аңғаруға болатын. Пайғамбарымызды біреу шақыратын болса, оған толықтай денесімен бұрылып қарайтын. Мәнерлеп сөйлейтін, дауысы ашық еді. Бір сахаба былай дейді: бізге пайғамбарымыз уағыз айтқан кезде тынысымыз кеңіп, сарайымыз ашылатын. Тіпті үйімізде отырғанда да осы дауыс құлағымыздан көпке дейін кетпейтін. Кезде Мәдинадағы үйлерге пайғамбар мешітінен шыққан Алла елшісінің дауысы жетіп тұратын. Пайғамбарымыз арабтардың ішінде ең анық, айқын сөйлейтін адам еді. Құрметті бауырлар, пайғамбарымыздың сыртқы келбеті мен сипатын біліп жүрейік, әрі өзгелермен бөлісейік. Бейне жазбамыз ұнаған болса, нүгіл басып, арнаға жазылып қоңыраушасын баса кетіңіз. Алла разы болғай.